Сіздер эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева. Бүгін көретіндеріңіз. Президент сайлауының алдын ала нәтижесі жарияланды. Орталық сайлау комиссиясы шетелдердегі дауыстарды санауда аяқтады. Шығыс Қазақстанда қар құрсауында қалған туристер құтқарылды. Төтеншеліктер күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Аягөзде баспана кезегін күткендер үйлі болды. Мемлекеттік бағдарламаның игілігін кімдер көріп жатыр? Бүгін президент сайлауының алдын ала нәтижесі жарияланды. Еліміздегі және шетелдердегі сайлау учаскелерінде дауыстарды санау аяқталды. Сонымен бүгінгі қорытынды бойынша Қасым Жомарт Тоқаев 81,31% дауыс жинады. Бәріне қарсымын бағанын 5,8% сайлаушы таңдаған екен. Жигули Дайрабаевқа 3,42%, Қарақат Әбден 2,16%, Мейрам Қажыкен 2,53%, Нұрлан Әуесбай 2,22%, және Салтанат Тұрсынбекова 2,12% дауыс берілген екен. Әзірге аумақтық сайлау комиссиялары дауыс беру нәтижелері туралы хаттамаларын электронды көшірмелерін ұсынды. Сол себепті бұл алдын ала қорытынды болып есептеледі. Десе де мемлекет басшысын шетел президенттері құттықтап жатыр. Тәжікстан президенті Эмомали Рахмон Қасым Жомарт Тоқаевқа сайлау туралы конституциялық заңға сәйкес аумақтық сайлау комиссиялары дауыстар саналғаннан кейін 2 күн ішінде әрбір өңір бойынша хаттамалардың түп нұсқаларын жеткізуі тиіс. Сайлаудың қорытындылары орталық сайлау комиссиясының отырысында белгіленетін болады. Оның өткізілетін күні мен уақыты қосымша хабарланады. Бүгін президент сайлауының алдын ала нәтижесі жарияланды. Еліміздегі және шетелдердегі сайлау учаскелерінде дауыстарды жинау санау аяқталды. Бағана айтып өткенімізде мемлекет басшысын шетел президенттерде құттықтап жатыр. Тәжікстан президенті Эмомали Рахмон Қасым Жомарт Тоқаевқа телефон шалып, президент сайлауындағы айқын жеңісімен құттықтады. Тараптар Қазақстан мен Тәжікстан халықтарының игілігі жолында ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға дайын екендіктерін жеткізді. Мемлекет басшысы Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёевтің де құттықтауын қабыл алды. Телефонмен әңгімелесуде қос елдің көшбасшылары екі жақты қарым-қатынастың қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Сондай Қырғыз Республикасының президенті Садыр Жапаров Қасым Жомарт Тоқаевты сайлаудағы жеңісімен құттықтады. Ол қазақ елі басшысының жоғары мемлекеттік қызметіне табыс тіледі. Біздің президент өз кезегінде Садыр Жапаровқа ризашылығын білдіріп, Қырғызстанмен арадағы көп жақты қарым-қатынасты одан әрі нығайта беретініне ниетті екенін жеткізді. Ел президенті Александр Лукашенко мен де телефон арқылы сөйлесті. Беларусь президенті Тоқаевты сайлаудағы жеңісімен құттықтады. Тараптар халықаралық және өңірлік күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде де пікір алысты. Қасым Жомарт Тоқаевтың атына құттықтау хаттары да көптеп түсіп жатыр. Қытай Халық Республикасының төрағасы Цзиньпин өзінің құттықтау жеделхатында былай деген екен: сайлаудағы айқын жеңісіңіз Қазақстан халқының сізге деген сенімін білдіреді, деп жазыпты. Ресей президенті Владимир Путин де бүгін мемлекет басшысын сіз отандастарыңыздың зор сеніміне ие болдыңыз, деп құттықтау жеделхатын жолдады. Сонымен қатар президенттік сайлауға қатысқан барлық кандидаттар да Қасым Жомарт Тоқаевты жеңісімен құттықтады. Қасым Жомарт Тоқаев республикалық қоғамдық штабқа барып, кезектен тыс президент сайлауындағы ашық қоғам аймақтық зерттеулер халықаралық институты жүргізген экзит пулдың қорытындысымен танысты. Нәтиже жарияланғаннан кейін республикалық қоғамдық штаб мүшелерінің алдында сөйлеген сөзінде Қасым Жомарт Тоқаев кеше ерекше тарихи науқан екенін атап өтті. Мықты мемлекет құрамыз десек, ең алдымен әділдік орнату қажет екенін, онсыз ешқандай реформа болмайтынын айтты. Бәріміз бір ұлт, бір қоғам болып іске кірісуіміз қажет, деді. Қасым Жомарт Тоқаев өзіне үлкен сенім артқан үшін коалицияға ризашылығын білдірді. Заң талаптарын бұзу дерегі тіркелген жоқ. Халықаралық байқаушылар елімізде болған кешегі сайлау науқаны туралы осылай деді. Мәселен, түрік мемлекеттерінің ұйымынан келген 5 миссия 16 сайлау учаскісінде болған. Олар Қазақстандағы сайлау ашық және бәсекелі болғанын айтты. Ұлттық және халықаралық байқаушылардың бейтарап бақылауына жағдай жасалғанын, барлығы ұлттық заңнамаға сәйкес болғанын атап өтті. Ал ақштан келген халықаралық байқаушылар бұл жолы жастардың рөлі ерекше болғанына тоқталды. Олардың пайымынша 35 жасқа дейінгі ел азаматтары тәуелсіздік пен тәуелсіздік қауіпсіздік
ұғымдарына жете түсініп, 85% белсенділіктерін көрсеткен. Мұхит асып келгендер 50-ге жуық сайлау учаскісіне барып, төртеуінің жабылуына қатысқан. Шанхай ынтымақтастығы ұйымының атынан келгендер Ақмола облысы мен елордамыздағы 20-ға жуық сайлау учаскісінде болған. Біздің көрген көрініспен орталық сайлау комиссиясының шығарған қорытындысы сәйкес келеді. Қала тұрғындары көптеп келді. Тіпті мүмкіндігі шектеулі жандар келіп өз дауыстарын беріп белсенді болды. Президенттік сайлау демократиялық әділ, еркін сайлау болғанын байқадық. 2005 жылмен салыстырғанда үлкен дамуды көріп тұрмын. Қазақстан үнемі экономикалық дамуымен және саяси реформалармен ерекше орын алады. Бұл елде кеше демократияға тағы бір қадам басуына мүмкіндік беретін саяси науқан болды. Халық өз таңдауын жасады. Біз 4 сайлау учаскесінің қалай жабылғанын көрдік. Дауыстарды санауға кірісуіне де куә болдық. Солтүстік Қазақстан облысында да сайлау заң аясында өтті. Саяси науқан кезінде ешқандай заң бұзушылық тіркелген жоқ. Жалпы кеше аймақта 3643 байқаушы жұмыс істеген, 18-і шет мемлекеттерден келген. Олар топ-топқа бөлініп, облыс орталығы мен аудандарды аралап шықты. Солтүстік Қазақстан облысында 385 мыңнан астам азамат дауыс беруге құқылы. Алдын ала болжам бойынша олардың 78%-ден астамы өз таңдауын жасаған. Таңғы 7-ден кешкі 10-ға дейін жұмыста болдық. Біздің Петропавл қаласында 23 наблюдательдер болды бізде, өзімізді координаторды санымағанда. Жалпы сайлау ойдағыдай өтті деп ойлаймыз. Жалпы бұзушылықтар тіркелген жоқ. Мынандай қызықты ақпарат бар. Кешегі саяси науқанда 824 сәби туды. Кейбіріне ерекше есімдер қойылыпты. Осылайша Атырауда дүниеге келген екі нәресте Сайлаубек және Сайлаугүл атанса, Сыр елінің сәбиі Қасым Жомарт. Егіздер саны да 8-ге жетті. 418 ұл мен 406 қыз бала дүниеге келді. Ең жоғары көрсеткіш Түркістан облысы, Астана, Шымкент, Алматы, Ақтөбе қалаларында, ал солтүстік Қазақстан облысында 8 нәресте дүниеге келген екен. Биыл 10 айда Қарағанды облысында 414 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,7% көп. Мұны облыс әкімі айтты. Жеңіс Қасымбек бүгін мемлекет басшысының қабылдауында болды. Әкім президентке өңірдің 10 айдағы әлеуметтік экономикалық дамуының негізгі көрсеткіштері туралы есеп берді. Аймақтың өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы және инвестиция тарту салалары қарқынды дамып келеді. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаевқа облыстағы тас жолдарды дамыту, халықты сумен қамтамасыз ету жөнінде мәлімет берілді. Жеңіс Қасымбек ArcelorMittal Теміртау компаниясындағы жағдай туралы да баяндады. Қарағанды облысының экономика және әлеуметтік жағдай туралы баяндаманы бердім президентке. Жалпы 10 айдың қорытындысы бойынша жағдай тұрақты. Президент Қарағанды облысының дамуы үшін бірнеше нақты тапсырмаларды берді. Шығыс Қазақстан облысында 2 тәуліктен бері қар тазалау жұмыстары қызу жүріп жатыр. Оған 160 ауыр техника жұмылдырылған. Төтенше жағдайлар департаментінің құрылымдары күшейтілген режимде жұмыс істеуге көшті. Құтқарушылар бүгін таңертең қар құрсауында қалған 6 туристі жол талғамайтын көлікпен қауіпсіз жерге жеткізді. Және тұрғындарға дауылды ескерту туралы хабарлама түскеннен кейін оған немқұрайлы қарамау керектігін ескертеді. Биыл Шығыс Қазақстан облысында көктайғақ кезінде шашылатын 7000 тонна материал дайындалған. Қар тазалауға арналған 440 техника дайын. С 19 числа в қар 19-шы қараша күні кешкісін 21:45-те жауа бастады. 1,5 тәулік ішінде түскен қардың қалыңдығы 35 сантиметрге дейін жетті. Сол себепті 96 техника мен 100-ден астам маманды шұғыл түрде жұмысқа шығаруға тура келді. Абай облысының Аягөз ауданында көп жыл баспана кезегін күткен тұрғындарға пәтер кілттері тапсырылды. Мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасымен бой көтерген үйлерді салуға облыстық бюджеттен 300 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Бір қабатты баспаналар, көп балалы аналар, мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған отбасылар мен тұрғын үйі апатты деп танылғандарға берілді. 2013 жылдан бері пәтер кезегінде тұрып, бүгінде Алланың қалауымен баспаналы болып жатырмын. Осындай той барлық Аягөз халқына, үйге мұқтаж жандарға жұғысты болсын. Бүгін біздің Аягөз қаламызда дүбірлі той болып жатыр, баспана алып жатырмыз.
Кентау қаласының тұрғындары алдағы қыс айларында жылудан тапшылық көрмейді. Биыл нөмірі 5-ші жылу электр орталығының негізгі және қосалқы қондырғыларымен бірнеше қазандығы және турбогенераторы ағымдағы жөндеуден өтті. Оған облыстық бюджеттен 715 миллион теңге бөлініп, құрылыс жұмыстары толық аяқталды. Бұл жылу электр орталығы Кентау қаласы тұрғындарын орталықтандырылған жылумен қамтамасыз ететін жалғыз стратегиялық нысан. Өткен ғасырдың 40-шы жылдары пайдалануға берілген. 1952 жылы соңғы рет жаңғыртудан өткен. Одан кейін әр жылдары ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп отырған. 27-ші қазаннан бастап жылу орталығы қалыпты режимде жұмыс істеп жатыр. Жылу маусымына қажетті 90 мың тонна көмір мен 700 тонна сұйық отын жеткізілген. Ортандықтан жылуға қосылған 14 мың абонент бар, оның ішінде 106 бюджеттік мекеме, 2295 жеке тұрғын үйлер, 347 көп қабатты тұрғын үйлер және 441 коммерциялық нысандар. Барлығы 100% жылуға қосылған, Кентау қаласы қазіргі таңда бір қалыпты жылумен қамтамасыз етілді. Қостанайда студенттер үйі ашылды. 206 орындық жаңа жатақханадан кез келген жоғары оқу орнының шәкірті пана табалады. Ай сайынғы төлемі жалдамалы пәтерлерге қарағанда 5 есе арзан. Ғимарат жеке инвестордың қаражатына салынған, асхана, кір жуатын бөлме және спорт залмен жабдықталған. Жоспарда монша мен шағын маркет ашу бар. Жалпы аймақ студенттерін жатақханамен қамту мәселесі мемлекет пен бизнестің ынтымақтастығы арқасында шешімін тауып келеді. Былтыр 2000-дай шәкірт пәтер жалдап тұрса, биыл жатақханаға зәру студенттер саны 320. Бөлмелердің ішінде 4, 6 және 8 орындық бөлмелер бар. Негізі бұл ғимарат 10 жыл бойы бос тұрған ғимарат. Екі этажды, терезелері, есіктері, ештеңесі болмаған. Соның бәрін қалпына келтіріп, жалпы инвестициясы 480 миллион. Шетелден бірер ақпар. Индонезияда жер сілкінісі салдарынан кемінде 46 адам опат болды. 100-ден астам тұрғын іс-түссіз жоғалып кетті. АқШ-тың геологиялық қызметінің мәліметінше зілзала қуаты 5.4 балл. Ал ошағы батыс Ява провинциясындағы Чианчжур қаласының маңында анықталған. Жергілікті билік 100-деген ғимаратқа зақым келген мәлімдеп отыр. Дүмпулер ел астанасы Джакартада да сезілді. Еске салсақ, осыдан 4 жыл бұрын елде жер сілкінісі цунамиге ұласып, 2000-дай адам қаза тапқан. Мәскеу орталығында гүл қоймасы өртеніп, кемінде 7 адам қаза тапты. Мұны елдің төтенше жағдайлар қызметі хабарлады. Тілсіз жау 2,5 мың шаршы метр аумақты шарпыған. Апатқа өрт қауіпсіздігінің сақталмауы, тауар қою ережелерінің бұзылуы және заңсыз қызмет көрсету себеп болған деген ақпарат бар. Австралияда дауыл соңы су тасқынына ұласып, мыңдаған адам зардап шекті. Елдің оңтүстігінде 100-деген тұрғын үй жарықсыз қалған. Желдің екпінінен үйлердің шатыры жұлынып, ағаштар құлап жатыр. Жолда қозғалыс қиындап, мектептер жабылған. Жергілікті билік тұрғындарға жолға шықпауға кеңес берді. Қаза тапқан адамдар мен жараланғандар туралы мәлімет түскен жоқ. Жаңалықтарымыздың соңында еліміздегі ауа райы туралы қысқаша ақпаратпен бөлісе кетейін. Алдағы күндері еліміздің басым бөлігінде жел күшейіп, көктайғақ және тұман болады. Солтүстікте, шығыста және орталық өңірлерде қарлы боран соғып, түнде ауа температурасы -17-28 градусқа дейін төмендейді. Бұл туралы Қазгидромет синоптиктер хабарлады. Өңірлердің басым бөлігінде қалың қар жауады деп болжанып отыр. Сондықтан алыс жолға шығарда абай болыңыздар.